Фотография өнері, музыка мен сурет сияқты тосын сырға толы. Яғни, суретке түсіру үшін тек қана фотоаппараттың бір нүктесін басу ғана жеткіліксіз. Ол үшін адамға ұзақ тәжірибе мен уақыт қажет. Өздеріңізде түсінген боларсыздар, бүгінгі бағдарламамызда суретке түсіру қызметі туралы айтатын боламыз. Әлбетте, бұлардың бағасына да тоқталамыз. Армысыздар. Тәуекелділік пен қажыр қайратты қажет етеді. Бір ғана сурет үшін қысын қақыған аязында, немесе жаздың аптап ыстығында, шөлмен көлдеде жүруге тура келеді. Шығармашылықты, шылқар шабытты да керек етеді. Әдемі суретке қарап тұрып, оның ар жағында қанша еңбек жатқанын біріміз білсек, екіншіміз білмеуіміз мүмкін. Жалпы фотографияның бірнеше жанры бар, және фотографтың өзі де бірнеше түрге бөлінеді. Мәселен, анималист фотограф. Бұлар жан-жануарлар, аң-құстарды түсіретіндер. Арт-фотографтар кез келген кішкентай дүниеден шедевр тудыратын кәсіби мамандар. Сондай-ақ студиялық, репортаждық және той фотографтар да бар. Қазақстанда осы түрлер жақсы дамып, табыс көзіне айналып отыр. Біріншіден, біздің жұмыс енді сезондық жұмыс болғандықтан, әр сезон кезінде, мысалы жыл мезгілінің әр кезінде, әр түрлі жұмыстар түсіге түседі бізге. Ол ең басты біздің жұмысымыз осы жаз кезінде болады. Жаз кезінде енді өзіңіз білетіндей көп кісілер үйленіп, отбасын құрады, отау құрады. Желтоқсан айының ортасынан бастап осы барлық ел өзі корпоративтер ұйымдастырады, барлық компаниялар. Сонда корпоративтерді түсіреміз. Жылдың басынан бастап осы жазға дейін әртүрлі мысалы туған күндер болыватса, сондай шағында іс-шараларды түсіреміз. Суретке түсіру қызметінің құны жыл өткен сайын артып келеді. Мәселен, өткен жылға қарағанда баға 10-15 пайызға қымбаттаған. Негізі 12 сағаттық той немесе жиындарда қызмет көрсету орташа есеппен алғанда 150-200 мың теңге тұрады. Ал арнайы студияда және кішігірім мерекелік шараларды түсіру 1 сағаты 15-20 мың теңге. Бағасы деген бізде енді инфляция неге қарағанда, мысалы, соған байланысты бағасы жыл сайын біздің жұмысымыздың бағасы өсіп тұрады. Әрине, барлығымыз бастаған кезде төменгі бағадан бастап, қазіргі кезде енді ортамен жобалап айтқанда 500-600 доллардың маңайында. Қазақстанның басқа да қалаларына, мысалы, Алматы, Қарағанды, Көкшетау жаққа барған кезде баға, мысалы, әрине өсіп, ол, мысалы, жол дейді, тағы басқа себептерге байланысты баға біршама өседі. Сондай-ақ баға фотоаппараттың сапасы мен қосымша техникаларға да байланысты өседі. Қызмет құны тіпті 1 миллион теңгеге дейін жетіп жатады. Мен байқауымша, көп студияда әртүрлі фирманы техникалары бар, әртүрлі техникалары бар. Олардың барлығы өзіне жақын, қайсы жақын, қайсыңын үйренген, соған байланысты алынады. Баға қымбат болған сайын техниканың жаңағы характеристикасы, сапа жағы, оның мысалы ауырлық жағы да осы бағаға байланысты болып келеді. Айта кетейік, суретке түсіруде жеңілдіктер жасалады. Мәселен, аптаның дүйсенбі, бейсенбі және сәрсенбі күндері қызмет құны әлдеқайда арзандау болады. Сондай-ақ көктем және күз мезгілдерінде де баға төмен. Құрметті телекөрермендер, бағалар бағамының кезекті шығарылымын осы жерден аяқтаймыз. Сіздердің кәделеріңізге жарар ақпар бердік деген ойдамыз. Ендеше келесі кездескенше аман сау болыңыздар.